Біздің облыста кәсіпкерлердің қатары молай, бизнес саласын қаржылы қолдау қомақты болғал отыр. Бел 5,5 мың бизнес субъектісін қаржыландыру жоспарлануда. Облыстық әкімдікті өткен алқалы жиында инвестициялық қолдау және ынталандыру шараларының тиімділік айтылды. Қарағанды облысына инвестиция тарту мақсатында жүйелі жұмыс бағдарланған. Шағын және орта бизнесті бірыңғай қолдау бағдарламасы аясында мемлекеттік қолдау тетіктері де қолданылып келеді. Ауыл аманаты жобасы, аймақтық кәсіпкер бағдарламасы сонымен қоса банктік қолдау бағдарламалары мен индустрияландыру картасы аясында іскер жандардың кәсібін қарымдету үшін қолдау түрлері біршама. Кәсіпкерді қолдау сайып келгенде өңірімізге инвестиция бағыттар инвесторларға жол ашу. Инвестицияларды қолдау және ынталандыру шаралары пысықталған аппараттық кеңес отырысында жауапты басқарма басшысы Дарын Бұлқайыр осы бағыттағы жұмыстар орындалсын баяндады. Для привлечения инвестиций функционируют две промышленные. Инвестиция тарту үшін облысымызда дайын инфрақұрылымы бар екі ірі өнеркәсіптік алаң бар. Ол Сарыарқа экономикалық аймағы және Саран индустриялық аймағы. Бұл алаңдар бизнес іскерлігін жүргізуге қолдау көрсетеді. Инвесторлары қолдау үшін облыста инвесторларға қызмет көрсету орталығы бар. Ондағы мамандар инвесторларға барлық рұқсаттама құжаттарын рәсімдеуде, визалық қолдау көрсетуге әрі келісімшарт жасасу бағытында қажеттілікке сай қолғабыс етеді. Қарағанды облысында іскерлігі ірілеген, кәсібі дөңгелеген шағын және орта бизнес субъектілері аз емес. Және соңғы жылдары аймағымыз бойынша бизнестің іскерлік белсенділігі кәсіптік қарымы артып келеді дейді. Жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік субъектілерінің саны 100 мыңнан асқан. Биыл 3,5 мың жұмыс орнын құра отырып, оңға тарта жаңа өндіріс іске қосылады деп жоспарланып отыр. Және биылғы жылы облысымызда 5500 бизнес субъектісіне қаржылық қолдау көрсетіледі. Бұл мақсатта 27 миллиард теңге қарастырылған. По итогам года планируем обеспечить более 900. Инвестиция тарту мәселесі десек, жыл қорытынсы бойынша негізгі капиталға 1,5% өсіммен 910 миллиард теңгеден астан инвестиция салуды жоспарлап отырмыз. Биылғы жылы 3,5 мың жұмыс орнын құра отырып 252 миллиард теңгеге 10 жаңа өндірісіске қосылады деп жоспарлап отырмыз. Инвестицияны ұтымды қолдану, инвесторларды өңірімізге тарту, облысымыздың экономикалық әлеуетін көтеру және инвестиция тарту жергілікті атқарушы билік жұмысындағы басымдылық берілген міндеттердің бірі. Аймақ басшысы кеңес отырысында барлық жобаларды аса пысықтап, ерекше қадағалап отыру керектігін ескертті. Все проекты должны отрабатываться вместе с коллегами, акимами. Главная задача – инвестиция. Принято, Ирма Павлович. А Азамат Айтпаевич тоже прямо в ежедневном режиме каждый проект сопровождать и держать на особом контроле. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.